Шымкент қалалық мәслихатының кезектен тыс 16-шы сессиясы өтті. Күн тәртібінде 4 мәселе қаралды. 8-ші шақырылымдағы мәслихат әдеттегідей 2024-26 жылдарға арналған қала бюджет туралы шешімге өзгеріс енгізді. Әрі қарай мемлекеттік жекешелік әріптестік жобалары бойынша мәслихат шешімін өзгерту туралы ұсынысты қабылдады. Шымкент қаласында 636 арендалық пәтер сатып алуға 9,6 миллиард теңге. Кәсіпкерлік мақсатта берілген несиелерді субсидиялауға қосымша 1 миллиард теңге. Жайлы мектеп жобасы бойынша құрылысы жүріп жатқан білім ошақтарына байланыс жүйесін орнатуға және жол салуға 1,6 миллиард теңге қаржы қарастырылу ұсынылып жатыр. Сонымен қатар Жұлдыз, Жауын, Қарабастау, Еламан елді мекендерге газ жүйесін тартуды бастауға 253 миллион теңге қаржы қарастыру ұсынылды. Нәтижесінде қала бюджетінің көлемі бүгінгі таңдағы 724 миллиард теңгеден 735 миллиард теңгеден артатын болады. Бұл жөнде депутаттар талқылап сұрақтарын қойған бұл отырыста нақты шешім қабылданып бекітілді. Өзгеде мәселелер бойынша баяндама оқылды. 9 мамыр жеңіс күніне орай соғыс ардагерлеріне 542 айлық есептік көрсеткіш, яғни 2 миллион теңгеге дейін беруге ұсыныс жасалды. Ал еңбек тыл ардагерлеріне 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде көтеру белгіленді. Семей ядролық сынақ полигоны жабылған күніне орай, Семей ядролық сынақ полигондағы ядролық сынақтардың салдарынан мүгедектік белгіленген адамдар, сондай-ақ ядролық сынақтарға тікелей қатысқан адамдарға 45 айлық есептік көрсеткішке мөлшерінде көтеру. Сонымен қатар 16-ші желтоқсан тәуелсіздік күні Қазақстандағы 1986 жылғы 17-18 желтоқсан оқиғаларына қатысып, Қазақстан Республикасының жаппай саяси қуғын-сүргіндердің құрбандарын ақтау туралы заңында белгіленген тәртіпке сәйкес аталған тұлғалар үшін саяси қуғын-сүргін құрбандарына 65 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде көтеру ұсынып отыр. Аталған ұсыныстар қабылданды. Жиын барысында қала әкімі Ғабит Сыздықбеков депутаттарға алғыс білдіріп, алдағы мерекемен құттықтады. Қазір уақытында кеселдің тығыздығына байланысты ешқандай мүмкіндік болмай кетті. Мейрамдардан кейін міндетті түрде кездесеміз. Ұсыныстарыңыз болса, бәрін сөйлесейік, асықпай. Жиында мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында берілген жобалар бойынша қадағалау мәселесі де көтерілді. Қала әкімі өзінің тікелей тапсырмасымен қазір жұмыстар атқарылып жатқан жеткізді. Кеткен қаражаттың есебі түгел алынып, бір орталықтан қадағалануы керек деді әкім. Лаура Сарман, Амантай Өлбеков, Ербол Махашев, жаңалықтар.